Қазақстан журналистер одағының мүшесі, кәсіпқой фотосуретші Рафхат Халеловтың «Қазақтың қадыры» атты фото көрмесі ашылды. Зиялы қауым мен жастардың сүйікті орнына айналып үлгерген Қадыр сарайда көптің назарына ұсынылған фото көрмеде Тарабоз ақынның Ақжайыққа келген сапарлары бейнеленген. Тау алыстаған сайын биіктей түседі демекші, сөз зергердің фотосуреттері көпшілікке зор әсер қалдырды. Қадырды сүйіп оқитын ерекше құрмет тұтатын оқырман көп. Көзі қарақты қауым тұлғаның өзімен тілдескенде әсерде болды. Фотосуреттердің бәрі де Қадыр ақынның туған жерге келген сапарларынан түсірілгені байқалды. Көрменің ашылу салтанатында сөз сөйлеген зиялы қауым өкілдері белгілі фотосуретшінің шеберлігін мақтан етті. Бұл суреттер жай ғана дүниелер емес, елдің тарихы мен жылнамасы іспетті. Үлкен қуаныш сыйлайтын көрме болайын деп тұрмын. Өйткені Қазақтың қадыры тек қана Батыс Қазақстанға емес, күллі алашқа ортақ тұлға. Әбіштің сөзімен айтқанда, еңкейген кәріден еңбектеген балаға дейін өзін білмесе де сөзін білетін тұлға. Абайдан кейін есім сойы аталатын адамзаттың алыбына айналып кеткен, яғни ғарыштық деңгейге жеткен сондай ұлы ақынға жасаған құрмет. Рафхаттың объективіне іліккен қадыр бейнесі талай мәрте Астана, Алматы қалалары мен көршілес облыстарда көрмеге қойылып, жұртшылықтың ыстық ықыласына бөленді. Қадыр туралы сурет көрмесін бұдан 11 жыл бұрын тұңғыш ұйымдастырған ұлы ақын атындағы халықаралық қордың директоры, әнші композитор Дөретіл Қажымбекен мақтанышпен айтамыз. Қадыр Мырзалиевтің туған жерге деген ықыласы, ел мен жұртына деген, оқырманына деген үлкен күшіне қарамастан жүректен шыққан жаңағы сезімі сол суреттерден айқын көрініп тұрады. Сондықтан бұл ерекше жағдай, сондықтан Рафхатты біріншіден сосын жалпы Қадыр сүйетін, Қадыр сүйіп оқитын оқырмандардың бұл бір жақсы жаңалық деп есептеймін. Көрменің иесі белгілі фотосуретші Рафхат Халелов, бұл менің Ақжайықтың ғана емес, барша адамзатқа аян аяулы ақынның шығармашылығын насихаттауға қосқан үлесім болсын дейді. Келген оқырмандар Қадырдың өзімен қауышсын, өзін көргендей болып тұрсын деген ниетпен осы суреттер дайындап, Қадыр орталығына сыйға тартып жатырмын. Бұл суреттен болса да мен Қадырға қойған ескерткішім деп ойлаймын. Басты құндылығы бұл көрме Қадыр сарай төрінде қалатын болды. Рафхат Халелов өз туындыларын осы орталыққа тегін беріп отыр. Ұлықпан Елеу, Асланбек Саламатов, Қалыбек Ақырап, Ақжайық телеарнасы.